Бейнебаянды бастамас бұрын айта кетейін. Каналға аз ғана адам жетпей тұр. Подписка басып кетсеңіздер, разы боламын. Бұл оқиға шын өмірден алынған. Жүрегіңізді тебірентетін, ойландыратын шынайы әңгімелерді осы видеодан тамашалаңыз. Мен 51-ге толған жылы өмірім тыныш арнасына түскендей көрінген. 3 балам ер жетіп қалған, қызым тұрмыста, 2 ұлым оқуда. Күйеуім вахтада, айлап үй көрмейді. Үйде мен және 60-қа келген қайнатам ғана. Осы үйге келін болып түскеніме 30 жылға жуықтады. Қайнатамды әрқашан қатал, бірақ әділ адам деп білетінмін. Дауысы зілді, сөзі қысқа. Бірақ соңғы 1-2 айда оның маған қарауы өзгергенін байқай бастадым. Алғашында өзіме өзім сенбедім. Бір күні кешке шай үстінде ол маған ұзақ қарап отырды. Әдетте теледидарға үңілетін адам бұл жолы көзін алмайды. «Сен әлі жас көрінесің», деді кенет. Мен күліп жібердім. 51-ге келген адам қайдағы жас? Жассың, өзгелерге қарағанда бөлек. Сол сәтте жүрегім шым ете түсті. Бірақ қарт адамның мақтауы ғой деп мән бермедім. Келесі аптада күйеуім хабарласып, вақтасы ұзаратынын айтты. Тағы 1 айға кешігеді. Телефонды қойған соң, ішімді әлде бір түсініксіз мазасыздық кернеді. Үй тым тыныш, аула бос. Сол күні түсте қайнатам есікті қағып емес, жай ғана ашып кірді. Мен ас үйде қамыр илеп отырғанмын. «Жалғызсың ба?» деді ол. «Иә». «Қорықпайсың ба?» Дауысы әдеттегідей емес, бәсең. Жақын келіп үстелге сүйенді. Мен шегінгім келді, бірақ артта қабырға. Қолымды жуып орамалды сүрттім. «Мен барда қорықпайсың», деді ол сыбырлап. Осы сөздің астарында бір нәрсе барын анық сезін. Ауа ауырлап кеткендей. «Әке, шай қояйын ба?» дедім әдейі әке деп қаттырақ айтып. Ол жымиып, «Маған сенің шайын емес, өзің керек болып жүр», деді. Құлағым шыңылдап кетті. Денем мұздап, не айтарымды білмедім. Әзілі шығар деп күлуге тырыстым, бірақ ол күлген жоқ. Бір сәт үнсіздік орнады. «Айтқанымды дұрыс түсін», деді ол. «Мен де еркекпін». Сол кезде мен оның көзінен бұрын байқамаған нәрсені көрдім. Бөтен, суық ниет. «Мұндай сөз айтпаңыз», дедім дірілдеген дауыспен. «Ұят болады». Ол иығым қиқаң еткізді. «Ұятты кім көріп тұр? Үйде екеуміз ғана». Осы сөйлем менің тынысымды тарылтты. Сыртта ит үрді. Сол дыбыс мені оятқандай болды. «Менің шаруам бар», деп тез шығып кеттім. Аулаға шыққанда ғана терең дем алдым. Қолым қалтырап тұр. Өз-өзіме. Бұл жай ғана сөз, ештеңе болған жоқ, деп жұбаттым. Бірақ ішімде бір шекара бұзылғанын анық сездім. Сол күннен бастап мен үйде жалғыз қалудан қорқа бастадым. Сол күннен кейін үйдің іші өзгеріп кеткендей болды. Қабырға сол баяғы, есік сол есік, бірақ ауа басқа. Мен қайнатаммен көз түйістірмеуге тырыстым. Ас үйде отырсам, тез шығып кетем. Теледидар қарап отырса, өз бөлмеме кіріп жабыламын. Бірақ ол бұрынғыдай емес. Таңертең шай үстінде. «Кеше ренжіп қалдың ба?» деді жай ғана. «Жоқ», дедім қысқа. Ол ұзақ қарап отырды. «Мен сені жаман оймен айтқан жоқпын. Түсінетін жалғыз сенсің», деді. «Түсінетін жалғыз сенсің». Осы сөз жиі қайталана бастады. Әр жолы жақындап айтады. Даусы жұмсақ, бірақ мағынасы ауыр. Кейінгі күндері ол сылтау іздеп мені шақыра берді. «Телефонымды қарап берші. Арқам ауырып тұр, май жағып жібер. Мына шегемді ұстап тұршы». Бірде қолымды ұстап тұрып, жібермей қалды. Ұзақ қарап тұр. Мен жұлып алдым. «Әке, бұлай істемеңізші», дедім қаттырақ. Ол жымиып, «Қорқақсың ба? Мен саған жамандық жасайын деп тұрған жоқпын». Бірақ мен қорқып жүргенімді енді мойындадым. Күйеуіме айту ойыма талай келді. Телефонды аламында пайта қоям. Әкесін жамандап отыр демей ме? Өзін дұрыс түсінбеген шығарсың демей ме? Ауыл кішкентай. Бір сөз ертең-ақ бүкіл елге тарайды. Менің абыройым балаларының абыройы. Бір кеште жарық өшіп қалды. Үй қараңғы. Мен телефонның жарығын жағып жүрмін. Қайнатам бөлмесінен шықты. «Қорықтың ба?» деді. «Жоқ». Ол жаныма тым жақын келді. Қараңғыда тынысы анық естіледі. «Мен бармын ғой», деді баяу. Осы жолы ол иығыма қолын қойды. Мен қатып қалдым. Қозғалуға батылым жетпеді. Бір сәтке денем тыңдамай қалды. «Жетеді», дедім ақырын. Бірақ даусым әлсіз шықты. Ол қолын алған жоқ. Сол сәтте генератордың жарығы жанды. Үй жарыққа толды. Мен тез шегініп кеттім. Ол болса, ештеңе болмағандай орнына барып отырды. Сол түні мен ұйықтай алмадым.
Неге мен айқайламадым? Неге бірден қарсы тұрмадым? Деп өзімді жегідей жедім. Бірақ шындық біреу еді. Мен жалғыз едім. Ал ол осы үйдің иесі, әке, үлкен адам. Үндемеген сайын ол батылданып бара жатқанын мен сол кезде ақ түсіндім. Ауылда ештеңе жасан қалмайды. Қақпа сықырласа да біреу көріп тұрады. Соңғы күндері көрші Күләш апайдың көзі өзгергенін байқадым. Бұрынғыдай жай амандаспайды. Ұзақ қарап өтеді. Бірде суалуға барғанда, «Үйде екеуің ғана тұрасыңдар ғой», деді астарлап. Жүрегін зу етті. «Иә, күйеуің бақтада», дедім. Ол басын изеп, бірақ көзімен басқа нәрсе айтып тұрғандай болды. Сол күні кешке қайнатам ауылда ұзақ жүрді. Мен кір жуып жатқанмын. Кенет қасыма келіп, «Ауыл сөйлей бастады», деді. Қолымдағы дымқыл жайманы қысып қалдым. «Не туралы?» «Сен туралы, мен туралы». Тізем әлсіреп кетті. «Қандай сөз?» Ол иығын көтерді. «Жалғыз қалған әйел, жалғыз қалған еркек. Халықтың ой белгілі. Бұл өсек қой», дедім дірілдеп. Ол маған тесіле қарап, «Өсек тоқтату өз қолында». Осы сөз маған соққыдай тиді. «Не айтқыңыз келіп тұр?» «Мен сені жамандыққа итермелеп жатқан жоқпын. Бірақ мені икерме. Мен де үндемей жүрмін». Мен алғаш рет оның шын ниетін анық сездім. Бұл жай сезім емес, қысым. Таза қысым. Келесі күні дүкенге барсам, екі әйел сыбырласып тұр екен. Мен кіргенде үндері өшті. Артынан қарағандарын сезем. Үйге келген соң айнаға ұзақ қарадым. Мүмкін мен өзім бірдемені дұрыс істемей жүрмін бе, деп ойладым. Күліп сөйлегенім, шай құйғаным, сыйлағаным бәрі енді өзіме күмән тудыра бастады. Кешке қайнатам тағы сөз бастады. «Көрдің бе? Адамдар сенің мінезіңді әртүрлі түсінеді». «Мен ештеңе істеген жоқпын». «Онда неге қашасың менен?» Мен үнсіз қалдым. Қашып жүргенім рас еді. «Егер біреу сұраса, мен айтамын. Сен өзің маған жақындайсың деп», деді ол баяу. Осы сәтте менің бойымды шынайы қорқыныш биледі. Бұл жай сөз емес, қауіп еді. «Мұндай өтірік айтпаңыз», дедім көзіме жас толып. «Онда мені дұшпан етпе», деді ол. Сол түні мен алғаш рет жылап жібердім. Жастыққа бетін басып, дыбыс шығармай жыладым. Өйткені енді мәселе тек оның сөзінде емес еді. Енді ауыл сөйлей бастады. Ал ол соны өз пайдасына қолдануға дайын тұрғанын түсіндім. Өсек шыққалы бері қайнатам ашық ойнай бастады. Бұрынғыдай астарлап емес, тікелей. Таңертең шай үстінде. «Кеше дүкенге бардың ба?» деді. «Иә». «Саған қарап күлгендерді көрдім». Мен үндемедім. Ауылдың ауызы жаман. Бір сөз шықса, тоқтатуы қиын. «Онда тоқтатайық», дедім батылданып. «Бөлек тұрайық. Мен қалаға кетен». Ол күрт өзгерді. «Бұл үйден сен еш қайда кетпейсің». Даусы суып кетті. «Неге?» «Өйткені кетсең, бәрі рас болғандай болады». Мен оның айласын түсіндім. Қайда барсам да өсек менімен бірге жүреді. Балаларым бар, қызымның енесі бар, ұлдарының болашағы бар. «Мен ештеңе істеген жоқпын», дедім. «Білемін», деді ол. «Әзірге». Сол күні түсте ол бөлмеме кіріп келді. Есікті қақпады. «Шығыңыз», дедім орнымнан атып тұрып. «Айғайлама», деді сабырлы. «Мен сені қорқытқым келмейді». «Онда не керек?» Ол маған жақындады. «Мен жалғызбын, сен де жалғызсың. Бізге ешкім кедергі емес». «Бұл күнә», дедім. «Күнәні адамдар біледі, ал адамдарға не айтатыным өз қолында». Міне нағыз қысым осы еді. «Егер мені тыңдамасаң», деді ол баяу, «ертең ауылға сен өзің маған тиіскен деп айтам». Денем дір етті. «Сіз үлкен адамсыз, ұят емес пе?» «Ұяттан қорқатын жаста емеспін». Осы сәтте мен оның шын бейнесін көрдім. Бұл жалғыздық емес, бұл билік, өз үйіндегі үстемдік. «Маған уақыт беріңіз», дедім амалсыз. Ол жымиып, «Көрдің бе? Ақылды әйелсің». Есіктен шығарда тоқтап, «Мен сені ешкімге жаман көрсеткім келмейді. Тек мені қарсы қойма», деді. Есік жабылған соң тізем бүгіліп еденге отыра кеттім. Мен қарсы тұрғым келді, айқайлағым келді. Бірақ ішімде бір нәрсе ұстап тұрды. Қорқыныш, өсек, балалар. Сол күні кешке телефонды қолыма алып, күйеуімнің нөмірін тердім. Бірақ соңғы секундта өшіріп тастадым. Өйткені мен әлі де мүмкін бәрі тоқтар деп үміттеніп жүредім. Ал ол болса тоқтауға мүлде ниеттемес еді.
Соңғы аптада мен адам сияқты емес, көлеңке сияқты өмір сүрдім. Үйде жүрмін, бірақ жаным жоқ. Тамақ істеймін, кір жуамын. Бірақ ойым бір ғана нәрседе. Қалай аман қаламын? Қайын атам енді ашық қысым жасамайды. Бірақ үнсіз бақылау басталды. Қай бөлмеге кірсем де артынан шығады. Телефонмен сөйлессем, құлақ тіреді. Кешке есігінді іштен іліп жатамын. Бір күн ол дастархан басында. Ұзақ ойландың, жауап қашан? Деді. Мен ештеңеге келіспеймін, дедім алғаш рет анық. Ол қасықты үстелге қойды. Онда ертең көресің. Сол түні ұйықтай алмадым. Таңертең базарға шықтым. Ауылдың шетінде екі ер адам мені көріп сыбырласып тұрды. Бірі күлік қойды. Жүрегім суып кетті. Үйге кірсем, қайын атам орындықта жайбарақат отыр. Базар ұнады ма? Деді. Сіз не істедіңіз? Дедім бірден. Ештеңе. Тек шындықты алдын ала айттым. Қандай шындық? Сен маған өзің жақындап жүрсің, дедім. Сөзін жай айтқанымен әр әрпі жанымды тіліп өтті. Бұл өтірік. Кім саған сенеді? Деді салқын. Сол сәтте мен шаршағанымды түсіндім. Қорқудан емес, күресуден шаршадым. Күн сайын дәлелдеу, ақталу, жалтару. Неге бұлай істеп жүрсіз? Дедім даусым сынып. Өйткені сен мені итеріп тастадың, деді. Мен саған жақсы ниетпен келдім. Мен жыламауға тырыстым. Бұл жақсы ниет емес. Ол орнынан тұрды, жақындады. Соңғы рет айтамын, маған қарсы шықпа, сонда бәрі тыныш болады. Ал егер шықсам, онда сен тыныш өмір сүрмейсің. Осы сөзден кейін ішімде бір нәрсе сынып кеткендей болды. Бұрын мен қорқып жүрдім, енді ашу келді. Айта беріңіз, дедім күтпеген батылдықпен. Кімге айтсаңыз да, мен де айтамын. Ол бір сәтке тосылды, бірақ тез жиылды. Сен бе? Маған қарсы? Иә. Сол сәтте сырттан көлік дыбысы естілді. Қақпа ашылды. Екеміз бірдей терезеге қарадық. Аулаға күйеуімнің көлігі кіріп келе жатты. Ол вахтадан бір апта ерте оралған еді. Күйеуім үйге кіргенде менің жүрегім шындықты мойындады. Бәрі жарылуға дайын тұрғандай болды. Қайынатам әдеттегідей орындықта отырмай, ас үйге жақындап кеткен. Көздері терең, дауысы бәсең, бірақ мені сынағандай. Сәлем, деді ол. Бәрі жақсы ма? Жақсы емес, деп айқайлап жібердім. Сіз не істеп жүрсіз? Күйеуім таңғалғандай болды, бірақ дереу жағдайды түсіне бастады. Не болған? Деді ол қайынатасына қарата. Бәрі дұрыс, мен тек сөйлесіп едім. Қайыната өзіне тиіп кеткендей қорғанды. Сіз онымен қалай сөйлескенсіз? Деп күйеуім қаттырақ сұрады. Сол кезде мен бәрін айттым. Сөздер, примылдар, қорқыныш, ауылдағы өсектер, барлық нәрсені ашық айтып шықтым. Алғаш рет айқайлап үнсіз қалмай өзімді қорғадым. Қайынатам орнында қатып қалды. Құлағы қызарып, қолы дірілдеді. Ол бұрын ешкімге көрінбеген әлсіздігін көрсетті. Күйеуім оның алдына шығып, қатты дауыспен: "Бұл біздің үйіміз, мұнда ешкімнің құқығы жоқ", деді. Қайынатам бір сәт үнсіз қалды. Біз бір-бірімізге қарап тұрдық. Мен оның бетінде алғаш рет қорқыныш көрдім. Бірақ ауылдың сыбысы мені қуа бергендей еді. Сол түні көршілердің дауысымен есіктің сықырын естідік. Әр нәрсе бұрынғыдай болмады. Бір сәттен кейін қайната орнынан тұрып, баяу бөлмесіне кіріп кетті. Қараңғыда тынысы анық естілді, бірақ ешқандай да дауыс жоқ. Мен күйеуіме қарадым. Ол менің қолымды ұстап, тыныштықпен: "Енді бәрі өзгерді", деді. Мен білетіндей, бұл тек алғашқы жеңіс еді. Бірақ ең бастысы, мен өзімнің даусымды жоғалтпай, шындықты айттым. Сол түні мен ұйықтағанда, ішімде әлсіздік емес, жаңа күш пайда болғанын сездім. Қайынатам болса енді бұрынғыдай батыл болмайтынын аңдадым. Бірақ әлі де тыныштыққа қауіп бар еді. Келесі апта үйде бұрынғыдай тыныштық орнады деп ойладым. Бірақ ауылдың сыбысы мен көзқарастары енді ешқашан бұрынғыдай болмайтынын түсіндім. Көршілер мені бұрынғыдай қарапайым келін деп қарамай, әр сөзінді, әр қимылымды бағалай бастады. Бір кеште күйеуіммен ас үйде отырғанда, мен бәрін ашық айттым. Әр шағын оқиғаны, әр қысымды сөзді, әр қорқынышты сәтті баяндадым. Ол үнсіз тыңдап отырды, тек басын изеді. "Мені түсіндің-ге?" дедім соңында. "Иә", деді ол баяу. "Бірнеше ай бойы сен жалғыз күресіп келгенсің. Біз бәрін кешірдік, енді бірге шешеміз." Сол сәт мен өзімнің ішкі күшімді сездім. Мен жалғыз емес едім. Менің жауым, біздің үйімізде жалғыздыққа сенген қысым, енді
ашық көрініс тапты. Келесі күні ауыл ақсақалдарына барып жағдайды баяндадық. Олар сабырлы тыңдады. Сосын, әр отбасыда қиындық болады, бірақ шындықты айту керек, деді бір ақсақал. Балаларым мені құшақтап сенім білдірді. Қызым, мен де қорқам, бірақ сен мықтысың, деді. Сол кезде мен түсіндім, шындықты айту ең күшті қару. Кейінгі аптада қайынатамның көзқарасы өзгере бастады. Енді ол бұрынғыдай қорқытып, сөзін өткізе алмайтын болды. Ол әр кездесуде тыныш, сақадай сақтап сөйлейтін болды. Мен үшін бұл маңызды сабақ болды. Үндемеу қысымды күшейтеді, ал шындық шекараны қорғайды. Сол күннен бастап мен үйде өзімді қауіпсіз сезіне бастадым. Әлі де кейде қорқыныш пайда болады, бірақ енді мен оны жеңе аламын. Күйеуіммен шындықты айтқан соң, отбасылық өмірімізде жаңа дәуір басталды. Бірақ таңдау қиын болды. Бұрынғы қорқынышқа қайта бой беру ме, әлде шекараларды мықтап қорғау ма? Қайын атам әлі де кейде астарлы сөздер айтып қояды, бірақ енді мені қорқыта алмайды. Күйеуім әрқашан қасымда, балаларым мені қолдайды, бірақ ауылдың сыбысы әлі де жүрекке тиеді. Бір күні ауыл ақсақалдар шақырып алды. Бізді бір бөлмеде жинап, жағдайды сұрап кеңес берді. Ақсақалдар мен күйеуімнің алдында мен өзімді толық қорғадым. Мен енді ешкімге үнсіз қалмаймын, дедім анық. Менің қадірім менің қолымда. Отбасымның қауіпсіздігі мен абыройы бірінші. Кейбір көршілер таң қалды, кейбіреулері ыза білдірді. Бірақ ешкім мені бұрынғыдай қорқыта алмады. Күйеуім маған жақындап, сен дұрыс таңдадың, деді. Енді бәріміз тыныш өмір сүре аламыз. Сол сәтте мен ішкі жеңісімді сездім. Бұл жеңіс тек менің емес, біздің отбасы үшін. Балаларым мені құшақтап, апа, сіз мықтысыз, деді. Қайынатам болса үнсіз қарап отырды. Көзінде өкініш бар сияқты, бірақ қарсыласа алмайды. Енді таңдау менің қолымда екенін түсіндім. Мен шештім, енді ешқашан үндемей қалмаймын. Шекарамды қорғау менің міндетім, менің құқығым. Отбасы жаңа ережелермен өмір сүруге келісті. Ашық қарым-қатынас, шекараларды сақтау, ешкімнің билігіне бой бермеу. Сол күннен бастап үйде қайтадан тыныштық орнады. Бірақ бұл тыныштық менің жаңа күшімнің белгісі болды. Енді бастысы шекараны әрдайым сақтап, қорқынышқа орын бермеу. Әр таңдау менің қолымда. Солдан бастап үйде шынайы тыныштық орнады. Қайынатам бұрынғыдай батыл қадам жасай алмайтын болды. Ол енді сөзінде сақ болуға мәжбүр. Ал менің ішкі қорқынышым емес, ішкі күші мені басқарып тұрды. Күйеуім мені әрдайым қолдады. Балаларым өздерін сенімді сезінді. Біз бірге жаңа ережелер қойдық. Ашық сөйлесу, шекараны сақтау, ешкімге үнсіз қалмау. Бір түсте мен бөлмемде отырдым. Қара терезеге қарап, өзімді ойладым. Мен бұрын неге үнсіз қалдым? Дегенмен енді мен білетінім, шекараларды қорғау, шындықты айту, өз қадіріңді сақтау ең маңызды. Қайынатам әлсірегендей, енді ешкімге қарсы шықпайды. Бірақ бұл жеңіс менің ішкі күшімнің жеңісі. Мен қорқынышқа жол бермедім. Мен өзімнің өмірімді, абыройымды, отбасыма деген жауапкершілігімді қорғадым. Соңғы сөйлемді мен өзіме ғана емес, балаларымға да айтып отырмын. Менің қадірім менің қолымда. Ешкім оны бұза алмайды. Сол сәттен бастап үйде тек тыныштық емес, сенім мен құрмет орнады. Қиындық болды, бірақ шынайы күш қорқынышқа төтеп беруден туындайтынын мен түсіндім. Енді мен ешқашан үндемей қалмаймын. Ешкімнің қысымына бой бермей, өз шекарамды сақтаймын. Бұл менің жеңісім.